Бишенче мектеп окушалары тырыша-тырыша мирный бестесі бойындағы орманны шөпшардан, құрыған бұтақлардан арындыра. Шынгі табиғатны тәртіпте хамши статуту харкымның изгі бұрышы. Әлігі акция Татарстан Урман Хужалығы министрлығы инициативысы білен қабыл етіліп, район көлемінде дисте елға яқын оздырыла. Хар ел сайын яз хам күз айларында өткерілуші әлігі шара урманларны құрыған хам ауған ағашлардан күн күріш қалдықларынан шөпшардан шистартуға йөнелдірілген. Зей Урман Хужалығы қызметкерлері мектеп коллективлары білен доими мұндай шистарту ішлері алып бара. Бүгінні де алар 20 қапшықтан артық шөп жиюға еріштілер. Дети, школьники оказывают очень большую, большую помощь. У них в нынешнем поколении, что не может не радовать, уже развивается чувство самосознания того, что природу надо беречь, что, как у нас пословица говорит, что посеешь, что пожнешь, как будешь относиться к ним, она также будет относиться к нам. Ағымдағы елда мұнды шестарту үшлері Яңа Шахар хам 35-ші квартал яны урманларында башқарылашақ. С помощью наших агитационных бесед с населением, наших аншлагов, плакатов, все-таки мы научим людей относиться бережно к лесу и противопожарной безопасности, и санитарной безопасности. Әлігі шара 15 сентябрьден ноябрьнің 15-ына қадар дәуам етешек. Урман хужалығы білгішлері зейлілеріні табиғат үшінде, өзіміз үшінде мұхим болған әлігі ішке шақыра. Әділия Бірханова, Юлия Ершова, Татарстан хабарлары.